Салауатты өмір салтын қалыптастырып, жастарды спортқа баулу мақсатындағы денсаулық фестивалі аясындағы жарыс Апрель Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтының бірінші курс студенттері арасында да өткізілді. Спорттық іс-шара ашық деп жарияланған соң сапқа түсілген студенттер мемлекеттің әнұранын шырқады. Мұнан соң алғашқы сөз институт ректоры Сейітбек Қуанышбаевқа беріліп, ол қатысушыларға сәттілік тіледі. Дәстүрлі түрде бізде 3-ші жыл өткізіліп жатқан денсаулық 2018 акциясы жалғасын тауып жатыр. Осы биылғы акцияға шақырылып жатқан мінекей бірінші курстардың барлықтарының қатысып жатқандарына біз өте қуаныштымыз. Өздеріңізге белгілі, шынықсаң шымыр боласың. Спорт денсаулықтың кепілі дегенде мінекей өздеріңізге жақсы-жақсы сөздер бар. Соның барлықтарында осы институтымызда сендердің спортпен айналысуларыңа біз барлық жағдайдың бәрін жасаймыз. Осы спорт кешенінде келіп, спортпен айналысыңдар. Денсаулықтарың мықты болсын барлықтарың, оқуда озат болыңдар, үйдегі ата-аналарың бәрін қуанта беріңдер. Бүгінгі жарыста жеңімпаздарға сәттілік тілейміз. Оқу орнына енді қабылданған жастар спортқа ғана емес, өнерге де бейім екендерін байқатты. Олар флешмоб билеп, әсем әнмен көңіл көтерді. Шараның бас төрешісі ойын түрлерін таныстырған соң спорттың төрт түрінен сайыс басталды. Ер балалар жасыл кілемде футбол ойнаса, қыз балалар баскетболдан бақ сынасты. Елімізде дене шынықтыруға қатысты үлкен іс-шара жүріп жатыр. Яғни бұл жылда өтетін іс-шара. Осыған мына жастарымыз барлығы атсалысып жатыр. Соның ішінде мына Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтының бірінші курс студенттерінің арасында дене шынықтыруға қатысты спорттың бірнеше түрінен жарыстар өткізіліп жатыр. Ол футбол, баскетбол, соның жеңіл атлетика және теннис бойынша. Яғни спорт салауатты өмір салтын құру бұл мемлекетіміздің ең бір басты бағдарламаларының бірі. Осыған біз студенттердің өте атсалысқанын қалап, бүгін ұжым болып, бүгін соған қатысып жатырмыз. Сондықтан мынау дене шынықтырудың жалпы еңбектегі немесе қоғамдағы орнын ерекше екендігін білеміз. Спорт пен оқу әр уақытта бірге. Сондықтан студенттеріміз денелерінің шынықтыруын әр уақытта қадағалап, спортқа белсенді қатысатын боласа, олар оқуды да озат болады деп ойлаймыз. Сондықтан халқымыздың денсаулығы арта берсін, спортымыз дами берсін, Қазақстан алға баса берсін. Қашықтыққа жүгіруден ұл балалар 2000, қыз балалар 1000 метрге жүгіру қажет болды. 100-ден жүйрік шыққандар жеңіске жетіп, қуаныштарымен бөлісті. Біздің институтымызда өтіп жатқан спорт шаралар бүгін болды. Мен соның 100 метрге жүгіруге қатыстым. Мен мектепке дейінгі оқыту факультетінде бірінші курс студентімін. Мен Түркістан облысынан келіп отырмын. Мен екінші орын алдым, қуаныштымын. Біздің студенттік өміріміз осылай қызықты өтуде. Спорттың төрт түрінен өткен сайыстың қорытындысына келер болсақ, баскетболдан қыз балалар арасында бірінші орынға жаратылыстану және ақпараттандыру факультеті ие болды. Екінші орында педагогика филология факультеті және үшінші орында тарих және өнер факультеті місе тұтты. Ер балалар арасында бірінші орынға жаратылыстану және ақпараттандыру факультеті, екінші орынға тарих және өнер және үшінші орында педагогика филология факультетінің студенттері місе тұтты. Стол теннисінен бірінші орынға жаратылыстану және ақпараттандыру факультеті, екінші орынға тарих және өнер факультеті және үшінші орынға педагогика филология факультеті ие болды. Футболдан бірінші орында тарих және өнер факультетінің студенттері жеңіп алса, екінші орында жаратылыстану және ақпараттандыру факультеті еленіп, үшінші орында педагогика және филология факультетінің студенттері місе тұтты. Айта кетейік, ойын түрлерінен жеңіске жеткен командалар қаламызда 28-29 қыркүйек күндері өтетін жас толқын студенттер спартакиадасында институт намысын қорғайтын болады. Армагүл Қуанышбекқызы, Дәурен Жакенов, Арканьюз, ақпараттар қызметі.